Елбасы және тәуелсіздік бұл тақырып облыстық мамандандырылған күзет қызметі басқармасында өткен дүңгілік үстелдің арқауы болды. Шараға ішкі істер саласының ардагерлері қатысып, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ел үшін атқарған жұмысын саралады. Сақтаған Бәйішев атындағы ғылыми әмбебап кітапхана қызметкерлері болса, елі сүйген, елін сүйген елбасы атты кітап көрмесін ұйымдастырды. Сонымен бірге тұңғыш президентке арналған деректі фильм көрсетілді. Мақсат Тұңғыш президентімізді таныту, дәріптеу, соның мақсатты жұмыстарымен, идеяларымен таныстыру. Жас ұрпақтарды патриоттық сезімге тәрбиелеу.